Сәлем, Тағдырлар арнасының тыңдармандары! Каналыма қош келдіңіз. Маған тіркеліп, қазақша контентті қазақ қолдасын. Молданың әңгімесі жұрттың жағасын ұстатты. Мен 13 жасымда жетім қалдым. Отау иесі деп қарт әкем мені 13-ке толар-толмасымда-ақ үйлендіріп тастаған. Әлі жас бала ғой, тым ертерек емес пе, деп сұрағанға, менің жасым кеп қалды, көзімнің тірісінде келін түсіріп кетейін, немерені Құдай өмір берсе көрерміз, дейді екен. Ол кезде талқынның аузында отырамыз. Жазда есекпен, атпен сүйреп әкелген қарағайдан қатырып тұрып, екі ауыз там салып алғанбыз. Ол уақытта ортаға қоятын темір пештің өзі қат табылмайды. Амал жоқ, қысты күн ортаға от жағып, соның шоғын көміп қоятынбыз. Таң ата шешем әлгі шоқ